армысыздар, эфирде астарлы ақиқат, сіздермен бірге Дина Төлепберген. Жаңа әлеуметтік желіні жетік меңгеріп, тмд елдерінің үздігі болып жатқан жерлестеріміз аз емес. Күтім кеңестерімен кең Жанерке, алматылық Джеки Чан, ым-ишара тілінің маманы Айдана бүгін бізде қонақта. Ендеше бастайық, қош еметтеріңіз. В 2016 жылы қалын жұртшылыққа жол тартқан TikTok платформасын миллиардтан аса адам пайдаланады. Статистикаға сүйенсек, желі қолданушылардың 44% әйелдер, ал 56% ерлерді құрайды. TikTok-та есер соқ видеолармен қатар пайдалы контент жасайтындар да бар. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз безеу. Безеудің шығуын ғалымдар әлі нақты зерттеп біле алмай жатыр. Десе де безеудің теріде пайда болуы бұл 80% генетикалық фактордан. Қосымша дұрыс тамақ ішпеу, дұрыс ұйықтамау, гормоналды дисбаланс және күйзелістің әсерінен туындайды. Алматы қаласының тұрғыны Жанерке Сейфуллина қыз келіншектерге бет күтімі жайлы қазақ тілінде кеңес беретін алғашқы маман. Ақпан айында алғашқы видеосын жариялаған 25 жасар кәсіпкер небәрі 7 ай ішінде жеке студиясын ашқан. Қазақ тілінде кеңес беретін мамандарға сұраныстың артқанына оның жинаған үлпілдері дәлел. Дайын тұрған жүргізуші сонымен TikTok-ты жарып жүрге Жанерке Сейфуллина бүгін астарлы ақиқаттың студиясында қарсылайық. Жанеркеге қош еметтеріңіз. Сәлеметсіздер ма? Қош келіпсің, Жанерке. Өте қуаныштымын. Офлайн өмірде мінекей енді екеуміз кезігіп жатырмыз. Ал TikTok-қа қашан келдің? Қазір міне біздің редакторларымыз анықтаған деректерге сүйенетін болсақ, небәрі 7 айдың ішінде, self-made woman менің қасымда отырған. Бұл үшін айтқан кезде таң қаларлық нәтиже. TikTok-қа әлеуметтік желісіне мен ақпан айында келдім. Не бәрі 3 айдың ішінде 50 мың оқырманды ешқандай гифсіз, таза еңбекпен жинадым деп айтсам болады. TikTok-та танылу Instagram-ға қараған кезде әлде қайда оңай. Яғни Instagram-да мен мысалы 70 мыңнан аса оқырманды 5 жыл бойы жинасам, ал TikTok-та қазір 82 мың оқырманды бар болғаны 7 айда жинадым. Қараңыздар, негізі мынау сіздің контентіңізге қарайтын болса, мен енді медиа саласының маманы ретінде өте жоғары баға беремін. Рахмет. Өзіңізді, мәселен, ұстау қабілетіңіз, мына жақта графиканы да қолданып жатырсыз, заставкаларыңызды қарасам, тіпті моушн дизайны да бар. Мұның бәрін ойлап тауып жатқан өзіңіз бе, әлде мынау енді трендтерді қарап, еліктеп, көріп, өзіңізді сынау дегендей, әлде студияңыз бар ма, кәсіби камералар бар ма? Негізі ең бірінші кезекте сценарийларды өзім жазамын. Барлығын. Кейде маған басқа да қалалардан косметологтар шығып жатады. Сіз сияқты дереу 3-4 ай ішінде қалай танымал болып кетуге болады? Қандай да бір SMM маманыңыз бар ма деген сияқты. Мен ол кісілерге айтам, барлығы өзіңіздің ішіңізден, жүрегіңізден шығу керек деп. Сондықтан ізденемін, сценарийлар жазамын, бірақ та жасырын емес, қасымда 17 жасар бір SMM маманы бар. Кейбір трендтерді жастарға өтетін, жақсы білетіндіктен кеңесіп отырамыз бірге. Көрдіңіздер ме, 17 жастағы білікті маман деп айтып жатырсың. Білікті маман. Өйткені ол қыз. Кішкентайларды менсінбеуге болмайды. Бүгін біздің студиямызда сіздің жарыңыз отыр екен. Бағдәулет мырза, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. TikTok-қа шықпай жатып таныстыңыздар ма? Әлде сіз TikTok-тан көріп, қызығып, одан кейін енді дайректке жазып дегендей солай махаббаттарыңыз өрбіді ме? Осыдан 3 жыл бұрын Instagram арқылы таныстым. Бәрібір Instagram сауабын тигізген екен, иә? Маркетологтар тысқаққан стратег болып саналады ғой. Инстаграмнан көріп алып, сөйтіп өзі жоспар құрып, алдына жұмысқа шақырған. Бұл кісімен бастығым болды. Компанияңызға кел дедіңіз ғой. Потенциалды байқадыңыз. Солай танысқанбыз. Сөйтсе кейін 2-3 айдан кейін арты мәлім болып жатыр. Ешқандай жұмыс жоқ. Айлықты өз қалтасынан төлеген екен. Осылай. Өзіңіз негізі осы саланы оқығансыз ба, бітіргенсіз бе, қай мамандықтың иесісіз? Негізі мен 2018 жылы
қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын қызыл дипломға аяқтадым. Бірақ студент кезімнен тыныш жүрмей үнемі ізденісте жүретінмін. Екінші курста журналист Ербол Азамбектің іскерлік журналистика мектебіне қабылданып, жұмысқа жолдама ұтып алып, сайттарда, журналдарда редактор болып жұмыс істедім. Сол уақытта жазу қабілетімді ақшаға айналдыра бастадым. Дәл 2016 жылдары Instagram маркетинг дамып жатқан кезде сатылым әкелетін мәтін деген сияқты копирайтер мамандығын меңгердім. Кейінірек жолдасымды кезіктірдім. Бұл кісі мені маркетингке үйретті. Осылай маркетолог болып шыға келдім. Енді әу баста мынау безеу шыққандықтан бетіме осы бьюти саласын таңдадым дейсің ғой, енді сені қазір көріп отырған көрермендер, безеу бар қыздарға қандай кеңес берер еді? Ең бірінші кезекте үйде күтім жасау керек. 12-18 жас аралығындағы жастарға теріні дұрыстап жуу таңертең кешкісін көбікпен, және де тоник. Кәдімгі сабынмен жууға бола ма? Болмайды, өте зиян. Атам заманнан кір сабынды жақсы көреміз ғой, оның шашыңды, денеңді, бетіңді бәрін жууға, үйді де тазалауға болады кір сабынмен. Жоқ, кір сабын зиян, өйткені кір сабынның құрамында сілті көп. Ол адамның терісінде керісінше pH балансты, қышқылтылықты көбейтіп жібереді. Екіншіден терінің қорғаныш қабатын бұзады. Кір сабынмен жууды жалғастыра берсеңіз қартайып кетесіз. Қартайып кетесіз. Жанерке, енді сіздің тапқырлығыңызға шек жоқ деп ойлаймын. Біз қазір сізбен мынандай бір ойын ойнап көрсек, ол үшін сарапшылар да әрине атсалысуы қажет. Мен сізді қазір мына сахна төріне шақыратын боламын. Дәл ортасына тұрасыз және маған қарайсыз. Сізге экранға қарауға рұқсат жоқ, тек қана мен жаққа қарау. Ал мен болсам, сарапшыларға осындай бір өтініш жасаймын. Сіздер экранда белгілі бір заттарды көретін боласыздар, иә? Оны сөзсіз енді ым-ми шарамен жеткізсеңіздер, Жанерке енді бьюти саласының маманы болғандықтан оны оңай табар. Қалай ойлайсыздар? Экранда ал көрсетілген затты қалай жеткізсек болар екен? Білмеймін. Тош. Қалай? Кірпікті қайыратын. Дұрыс. Артқа қарап алсаңыз болады, мінекей. Кірпікті қайыруға арналған құрал. Рахмет, рахмет Бағдаулет. Дәл осы құралға тоқталатын болсақ, негізінде қажет пе, қажет емес пе? Кірпікті сындырып алмай ма қыздар кейін? Күнделікті жасаған, әрине ол кірпікке зиян, кірпікті сындырады. Кей кезде, иә, бір концертке барған кезде, бір концертке шығатын кезде, кештерге болмаса, күнделікті қолдану ол кірпікке өте зиян болып саналады. Түсінікті. Ал Бердалаға. Дайынсыз ба? Әрқашан дайын. Сізде бар ма осындай? Сізде бар ма? Менде бәрі бар. Бар? Ал түсіндіріңізші енді. Қалай түсіндірер екенсіз? Опадалап, пудра? Жоқ, жоқ, жоқ. Тағы. Щетка. Бұндай щетканы қолданған өте зиян негізі. Өте зиян. Беттің пораларын ашып тастайды, терінің порасын. Сондықтан Құдайдың берген қолымен жуған дұрыс. Ал? Аштық банканы. Пэт, маска, апачи. Вау, браво! Рахмет, айым. Түнде тоңазытқышқа салып, таңертеңгісін көзіңіз ісіп тұрса, қолданып, бірдесен шешіп тастасаңыз, көздің ісігін басуға, көгергенін кетіруге көмектеседі. Жақсы құрал екен негізінде, иә? Патчи айталық қымбат болып, оның орнында мәселен қияр жабыстырып қойсаң дегендей. Негізі болады, салқын нәрсе болады. Ал кәдімгі мұз? Негізі мұз зиян, өйткен терінің капиллярларын жарады. Куперос қалып келуі мүмкін. Иә, сезіп жатырмын біздің экран алдына қазір бүкіл қыздардың барлығы үйіріп, контент даусын қатыра қояйықшы деп. Ал аға, жігіттер де әрине. Мәссаған, білмеймін енді. Шыныңызды айтыңызшы деп бар ма? Жоқ. Көргенсіз бе? Көрдім. Көргенсіз. Сатып алғансыз ба біреуге сыйлыққа? Жоқ. Ал, қараңыз. Басқа жаққа кетті-ау деймін. Менің ойымша сол сияқты. Бетіңізге жасай беріңіз. Депиляр? Негізі денеге оны жасамай. Арнайы массаж құралы бетке арналған. Бетке жасамай, кеседе жасап жатыр. Сұрақ болмайды. Депилятор. Көзді жұмып қойып күшті ләззат алып алайсың. Массаж. Массаж гуашь. Иә. Жақын, дұрыс деп айтуға болады. Гуашь, роллер. Өте дұрыс айтасыз. Қарап жіберіңіз.
қолдануға өте тамаша құрал, тек қана тасы табиғи болу керек. Ұндай зат сізде бар ма? Жоқ. Жоқ ба? Менде де жоқ. Ал? Бір 20 жылдан кейін алатын боламыз. Ойланыңыз қалай, оны енді жеткізсек болады екен. Бетімізді жуып жатырмыз, таңғы күтім. Аштық шкафты, затты алдық, аштық, крем, сыворотка. Түсіндім, бьюти холодильник, тоңастыш. Өте дұрыс, браво! Бір адамның қылығын, іс қимылын қайталау әркімнің қолынан келе бермейді. Джеки Чандай танымал тұлғаны қайталауға батыл жеткен кім? Оны жарнамадан соң білетін боламыз. Друзья заметили какое-то сходство и сказали, слушай, а у тебя нос похож. Все началось. Сказали, вот у тебя такой же нос, как у него. Шынмен ұқсай ма, қараңыздаршы. Достары мұрны өте қатты ұқсай деп айтқан екен. Джеки Чанның баласы шығар деп қаламыз енді. Оның жетістігінің құпиясы тастай, тәртіп пен еңбек. Төбелес сахналарын асқан шеберлікпен қайталайтын Александр Ли бүгін бізде қонақта. Қарсы алыңыздар! Әлемге танылған Джеки Чанға пародия жасаушылардың қатары алматылық Александр Лимен толықты. Талантының өзі бір төбе беше жігіт, ресейлік танцы на ТНТ, Биле Қазақстан жобаларының финалисі. Сөзсіз өнер саналатын хореографияның жілігін шаққан ол, бүгінде шәкірт тәрбиелеп, үздіксіз шыңдалу үстінде. Сонымен алматылық Джеки Чан атанған Александр Ли бүгін Астарлы қатын студиясында қонақта. Қарсы алыңыздар. Александр, добро пожаловать. Вы знакомы? Онлайн знакомый. А сен өзіңнің парақшаңда мой кумир Джеки Чан, хочу быть как он, деп үш жыл бұрын жазған екенсің. Джеки Чан мой кумир по жизни, как бы я знаком с его творчеством с малых лет, наверное, как и многие. А сама идея ко мне пришла после того, как друзья заметили какое-то сходство и сказали, слушай, а у тебя нос похож. Все началось именно с носа. Сказали, вот у тебя такой же нос, как у него. Шынмен ұқсай ма, қараңыздаршы. Достары мұрны өте қатты ұқсай деп айтқан екен. Джеки Чанның баласы шығар деп қаламыз енді. Я говорю, ну, возможно, может, попробуем какое-нибудь видео снять? Я говорю, ну, давайте. И все началось с жвачки. У него есть популярный трюк, где он две жвачки на ладошку ложит и... Двумя ударами она попадает прямо в цель. Ну, вот, и ты решил попробовать? Мы решили попробовать. С этого ролика как бы все пошло. Я представляю, сколько дублей пришлось тебе сделать, ну, да, для немало. Того, чтобы получилось, да. Как у Джеки Чана. Ну, как бы это стоило того, потому что я нашел свой контент, как бы нашел себя в ТикТоке. А Джеки Чан вообще знает о твоем контенте? Мне кажется, нет. Еще нет. А ты его отмечал? Каждый раз, постоянно, под каждым видео. Я даже пытался ему в Facebook написать, но что-то я так и не разобрался, как, и забросил это. Мы попробуем связаться с ним. Я думаю, что он должен посмотреть, и я думаю, он удивится. Очень хочется познакомиться поближе. Откуда сам? Сколько лет? Я так понимаю, ты увлекаешься хореографией. Да. Или это хобби? Нет, или ты учился? Я по образованию хореограф.
режиссер-хореограф, я закончил Академию искусств Жургенова. Сам я с Алматы. Танцую я во многих направлениях, но основной профиль у меня это хип-хоп и контемпорари. Как вообще я пришел в танцы, я просто увидел по телевизору кино. И я сказал, я хочу так уметь делать. Там ребята просто нереальные вещи творили в фильме. Какое кино? Кто? Я не помню, по-моему, «Танцы улиц» я смотрел. Просто зацепило. Сколько лет тебе тогда было? Мне тогда на тот момент, наверное, 13 лет было. В 13 лет ты начал только танцевать, Но я пришел в танцы осознанно. То есть у меня не было, что меня за ручку водили, там, родители, что-то. То есть я увидел и захотел сам. И по сей день вот я танцую. Меніңше мына қазақ фильмдегі адамдар бұл жігітті бірден ертең өздеріне шақыру керек. Бұл өте жақсы маман, содан кейін бұл өте мықты каскадер болатын жігіт. Димаш Құдайберген Джеки Чанмен кездесті ғой. Иә. Мүмкін бұл сол Джеки, анау Димаш Құдайбергеннің ұнататындардың клубтары бар ғой. Солармен хабарласса, олар жазып, көбірек жазып жіберсе, Джеки Чан бұл жігітпен де кездесетін болу керек деп ойлаймын. Иә, міндетті түрде. Айым ханым, сіз не айтады екенсіз осы тұрғыда? 169 мың, иә, қазіргі таңда аудиториясы, бірақ аз емес әрине. Кеше ғана мен фитнеста бір кісімен танысқан болатын, үлкен бизнесмен. Қазір енді самса пісіретін, сататын кіші гірім дүкен ашты. Дәл осы самсаны, чебуректі TikTok арқылы жарнамалап жатыр. Инстаграмның парақшасында да, TikTok-та да адам аз, тиктокерлер арқылы осы самсаны алу, жаңағы бұның тренд екенін көрсетеді. Қателеспесем, күніне 5000 дана самса чебурек сатады. TikTok арқылы. Не, TikTok арқылы самса сату. Яғни қазіргі таңда олар айтады, біз бүкіл маркетингті тоқтатып қойдық, біз қазір бірінші жаңағы TikTok-тан аларымызды алып бітіруіміз керек дейді. Сондықтан да меніңше барлығы сіздің қолда. Дэйв Гилмерден гитара шайтқан, егер сіз нашар гитарада музыка ойнай алсаңыз, жақсы гитара өз келеді деген. Қандай болса да жағдайда тоқтамау керек, істей беру керек. Білдіңіз бе? Сондықтан мына жігіттің істегені, мына қарындасымыздың істегені, ол жаңағы нәтиже. Бірақ бұлар бір кезде бастады ғой. Сондықтан бүгіннен бастап, ақшам жоқ деген адамдар өздеріңіз көрсетуді бастаңыздар деп айтар едім. Қазір экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Александр Ли өзінің әріптесімен бірге «Час пик» фильміндегі бір эпизодты қайталаған болатын. Қаншалықты сәтті шыққанына біз баға берсек. Двигайся, двигайся! Давай! Ножи, ножи! Хорошо, хорошо! Давай! Лучше остынь! Успокойся, Кенни! Браво! Сегодня твой друг Аджи, да, пришел поддержать тебя. Давайте его пригласим в нашу студию. Аджи, добро пожаловать. Алло, Аджи, можешь ли ты сэн? Hello. Hi. Ты тоже танцуешь? Иногда. Ага, а на самом деле в жизни чем зарабатываешь? Учитель английского. Учитель английского языка? Oh, yes, of course. My English so poor, I'm sorry. Ну, на самом деле у вас очень здорово получается. Я хочу воспользоваться этой ситуацией и пригласить вас на нашу сцену. Вау, я все забыл. Двигайся, двигайся. Ножи, ножи. Вот так. Браво! Сөз бен тіл қарым-қатынас құралы. Бұл екеуі болмаған жағдайда адамдарды түсіну мүмкін бе? Жарнамадан соң келетін кейіпкеріміз
әбден мүмкін дейді. Жесты знаю с детства, у меня же родители глухие. Қызымыздың жасып жатқан ерлік жоқ. China, Africa, Mongolia. Қандай сен ауруға душар болдың және бұл ауруды қалай жеңе алдың? Жасым 19-да болды, разорвал сосуд. И вот через дня 3-4 у меня отказали обе ноги полностью. Врач мне, мой хирург сказал, захочешь, ты встанешь, будешь члап идиотрса сентуралмайсен. Все зависит от тебя. Хабарымызды жалғастырайық. Біздің студиямыздың сыртында тағы бір кейіпкеріміз бізді өзін тағатсыздана күтіп жатыр екен. TikTok әлеуметтік желісінде оны көпшілік өте пайдалы сауапты іс атқарып жатыр деп әспеттейді. Әлемде мүмкіндігі шектеулі жандар болса да, әлеуметтік желіде ешқандай шектеу жоқ. Оны бізге қарағандылық Айдана Жапарова дәлелдеп берді. China, Africa, Mongolia. Небәрі 2 жасында ишара тілінде сөйлеуді меңгереді. Әке шешесінің көзі мен құлағы болған Айдана 19 жасында жұлын ісігі диагнозы расталып, оған да төтеп беріп, көпке үлгі болды. Сүйкімді құлыншақтың анасы атанған Айдана нашар естейтін жандарға көмек қолын созып, TikTok-та ишара тілін үйретіп, сол тілде ән айтуда. Арманы қызын мектепке апарарда таяққа емес, қос аяққа сену, сүйену екен. Айдана Жапарова бүгін біздің студиямызда. Қошеметпен қарсалайық. Айдана, қош келіпсің. Сәлеметсің ба? Аман болсын. Өте қуаныштымын. Төрле. Айдана, шын айтқан кезде сен көпшілік үшін жұмбақ жансың. Иә, сенің жасап жатқан контентіңді көпшілік құрметтейді, өзінің алғысын айтады. Жалпы, бұған қалай келдің? Я жесты знаю с детства, у меня же родители глухие. И просто пришла идея снимать песни, обучать людей и выкладывать это в ТикТок. Как давно ты в ТикТоке? В ТикТоке я с 2018 года, по-моему. Ну, уже... я выкладываю, когда есть время, у меня же ребенок, семья, и когда получается, тогда выкладываю. Как муж относится к этому? Поддерживает? Хорошо, он поддерживает, да. Қандай сен ауруға душар болдың және бұл ауруды қалай жеңе алдың? Жасым 19-да болды, когда у меня отказали ноги. Когда я в колледж собиралась, у меня одна нога чувствительность потеряла. Я перестала ее чувствовать. Я не обратила на это внимания до тех пор, пока я не стала падать на улице. И у меня нога просто отказывала, как будто исчезала, и я падала. Потом вот я обратилась к врачам, оказалось, что у меня опухоль спинного мозга и внутреннее кровоизлияние. Но прежде чем обратиться к врачам, я пошла к ЕМШ, он меня начал, лечить меня начал, положил на кушетку, начал спину ковырять и разорвал сосуд. О, боже. И вот через дня 3-4 у меня отказали обе ноги полностью, и меня парализовало. Экстренно привезли в Астану. Здесь в Астане делали операцию. Қалай осы аурумен сен күресе білдің? Сен үшін өмірдің мәні болған не? Аяққа тұрсам, жүгірсем, тұрсам дегенде армандаған шығарсың, өзіңнің білмеймін, көз алдыңа елестетіп, құлпырып, жүгіріп жатқан кезіңдерді. Получается, нас в семье двое. Со мной занималась сестренка, она делала массажи, ЛФК, все. Мы ходили по всем врачам, реабилитация, все-все делали. Дома в коляске сидела, я подкатывалась до окна и смотрела, как люди ходят. На их ноги постоянно смотрела и прям хотела тоже встать. Думала, я смогу. Я смотрела видеоролики, как люди после аварии прям серьезно встают.
И смотря эти видео, я мотивировалась и занималась все больше, закрывала глаза, представляя, как шевелю ногами. И в один момент просто у меня пошевелился палец. Мы все обрадовались, плакали. Ну, врач мне, мой хирург, сказал: захочешь — ты встанешь, будешь члап идиоторса сентралмайсен. Все зависит от тебя. И как бы мы вот верили все родственники, говорили: все получится, давай, не сдавайся. И все получилось. Так и получилось. Вера в себя. Ал енді сурда аудармашы ретінде сен TikTok жазып жатырсың. Бұл ерекше бір контент деп айтуға болады, өйткені бұрын-соңды мен көрмегенмін. Сенің бұл саладағы кумирің кім, немесе осындай бастаманы қолға алуға мотивация болған не жағдай? Бізде Қарағандыда, ну, в каждом городе есть общество глухих. Там люди глухие приходят на мероприятия 8 марта, Новый год, и собирают глухих людей там, праздник. И там вот люди поют жестами. И мен соны көрдім вообще изначально, бала кезінен. Сосын, вот, 2013-м я потихоньку так дома пела, ходила, а потом решила в TikTok выкладывать, в Instagram. Негізі мына ым ишара тілі әр тілде әр түрлі дейді ғой, иә? Айырмашылық бар ғой, иә? Сенің мынау көрсетіп жатқан тілің ол қай тіл? Это русский. Русский біздің именно в Казахстане. Потому что Россияда кішкене жесті басқаша болады. Басқаша, иә? В Кыргызстане басқаша болады. Например, если мен Россияға бар, ну, если поеду я туда, и я буду своими жестами с глухими людьми разговаривать, да? Они меня поймут, но плохо. Некоторые жесты у них по-другому показываются. А қазақ тілде жоқ па, негізі? Жоқ. Біздегі естімейтін жандардың барлығын, сонда, демек, орыс тілінде қазір бір-бір мен тіл табысып жатыр, иә? Иә, иә. Например, қазақша өлен, вот мы переводим, я сначала орша перевожу, а потом с орша перевожу на тілім. Қызымыздың жасап жатқан ерлік жалпы. Ден саулармен сол кемтар топты жақындастырып жатқан бұл бір ерлік. Және екіншісі, бұл болашаққа мүмкін жаңа осы жаңа сіз айтып жатқан осындай ымдау тілінің, қазақ тілін жасап, бұл біздің Қазақстанның тарихына үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Бұл қызға біз тек қана жаңағы жолың болсын тілеп, бір жақсылап қол шапалақтап қояйық. Иә, жақсы. Осы қол шапалақтап қана қоймай, Айдана-мен бір ойын ойнасақ. Қазір сонымен, Айдана, сізге құлақ қап кигіземіз. Сіз біздің мына студияда болып жатқан әңгімені естімейсіз. Бірақ сіз менің ойымша адамның, иә, мынау ауыз қуысының өзгеруіне байланысты сөзді де оқи алатын шығарсыз. Бар ма сондай қабілетіңіз? Бар. Бар. Ал біз, қымбатты сарапшылар, мен сіздерге сөздерді айтатын болам. Сіз жай өзіңіз сол сөзді айтып тұрасыз. Ал біздің Айдана сол сөзді оқи алады ма екен? Байқап көрейік. Арыстан. Арыстан. Браво! Гүлдарға, сізге өте жақын сөз. Ал мен қатты айтым керек пе? Е, қатты айта беріңіз. Кітап. Кәнеке тағы да? Кітап. Қалай, қалай? Тап. Тап, дұрыс. Ғани, дайынсыз ба? Дайын шығармын. Сіздің қалаңыз ал? Алма. Алматы. Дұрыс. Дауыстап айтпаса да айтып жатым. Кезек өзіңізде. Өте қиын сөз негізінде. Қараңызшы, мынау төртінші сөз. Аха, оқыдыңыз ғой, иә? Иә. Ал енді менің есіме сәйкес келіп тұр. Көрейік. Еркетай. Еркетай. Негізі шын мәнінде қиын сөз. Иә. Кәнеке. Еркетай. Не получается, ну-ка, мен қазір көрейін сізге. Еркетай. Ну-ка, попробуйте. Кыргызстан? Казахстан? Еркетай. Нет, не поняла.
какой? Еркетай. Еркетай, а. Вот такое было сложное слово на самом деле. Рахмет. Александр, попробуешь? Радость. Ра. Радость. Да. Браво! Спасибо. Угу. Астарлы ақиқат. Асқарлы ақиқат? Асқарлы ақиқат, иә. Алқымбатты көрермендер, анық сөйлеуге талпыныңыздар, өйткені сізді өзгелердің түсіну үшін бұл өте-өте маңызды. 15 секундтық видеоның артында ерен еңбек пен темірдей шыдам жатыр дейді тиктокшылар. Ол туралы жарнамадан соң анық-қанық білетін боламыз. Келіншекпен күтім жайлы сырласқан Жанерке, би десе алдына жан салмайтын Александр және рухы мықты Айданамен таныс болдық. Өздеріңіз көріп отырғандай, тик-токта отырғандар тегін жандар емес. Уақытың ырғағымен өмір сүріп, қарқынды түрде әлем желіде мен мұндалап тұру үшін видеоны қалай түсіру керек. Тик-токтың қыр сырын мамандар айтады. Ендеше жалғастырамыз. Хабарымыз аяқталуға жақын, қымбат сарапшылар, сіздердің сұрақтарыңыз болса, біздің кейіпкерлерімізге немесе айтар ұсыныстарыңыз. Осы орайда айта кетем, қазір есіме түсіп отыр, шашы ұзын қыз. Мен мына тиктокқа кіріп көрмеймін ғой, бірақ себебі мына жастар көбінесе бір жаңағыдай кәмпитті аузына лақтырып сондай қызықты қылықтар істеп жатады, оның барлығы жастарға тән деп ойлайтынмын. Және өзім заңгер ретінде инстаграмда блог жүргіземін, бірақ соны тиктокқа қалай алып келерімді білмей ұзақ жүрдім. Осы көктемде мен есімде осындай былай шарамен түсіндіріп жатқан есімде осы қызым ойладым, а, тиктокта да кішкене пайдалы контенттер бар екен ғой, мені де біреу түсінер деп. Себебі енді жастар сияқты секіріп билеуге кішкене келмейді ғой уже біздің орта жастағы дегенде. Және инстаграмға түсіргенде видеоларды алып келдім. Осы кезде рахмет айтамын, сізді көріп мен де кәдімгідей ойладым, а, тиктокта кішкене мындай салмақты информацияны қабылдайтын адамдар бар екен ғой дегенде. Уже жүргізіп бастадық, бұйыртса қазір енді 3 айда 45 мың адам бар. Яғни би ойын сауыққана емес, пайдалы басқа да адамға ақыл беретін, өрісін кеңейтетін контент. Және оған сұраныс та бар екен. Ол дегеніміз біздің халқымыздың талғамының артып жатқанын әрине білдіреді. Осы сіз енді тикток жүргізесіз ғой, белгілі бір ережелер бар ма? Сіз ұстап жатқан және бар болса қандай ережелер? Сіз көп попытка жасаған сайын соншалықты соның конверсиясы жоғары болады. Мысалы 30 видео салсаңыз, оның 15 ат кетуі мүмкін, миллион просмотр болып. Біріншіден, екіншіден өзіңіздің бір кілт сөзіңіз болу керек, сізді танитындай. Немесе түс, үнемі бір күлгін түсте, немесе сұр түсте көрсету деген сияқты. Үшіншіден, бір ақпаратты қызықты интрига жасап екіге бөлу. Егер осының жалғасын қаласаңыз, онда комментарийға өзіңіздің сүйікті смайлигіңіз қалдырыңызда менің парақшама өтіңіз деп. Міндет түрде өтеді, сізге жазылады және басқа да видеоларыңызды қарайды. Не ғұрлым көбірек салса, соғұрлым тез көтер. Сонда 30 күнне, сонда күнне бір күнне бір немесе екеу салып отырсаңыз. Бір бұл минимум. Рахмет. Қалай болғанда да бұл тикток. Александр, қазір, а у тебя есть какие-то лайфхаки? Ну, у меня все гораздо проще. Я захожу как бы к себе на страницу, просматриваю статистику, и у меня написано время, в которое именно мои подписчики очень активны. Mm-hmm. И я слышал такое, что когда сейчас алгоритмы ТикТока не кидают как бы видео на общее обозрение, да, а сначала смотрят твои подписчики, и если твоим подписчикам нравится это видео, да, то его тогда всем остальным показывают. И я выкладываю, ну, так как у меня контент немного сложнее идет, я не могу себе позволить там по 3, по 5 видео каждый день выкладывать. Я выкладываю, стараюсь выкладывать через день по одному видео. И в то время, которое вот именно мне удобно, вот по подписчикам. И тогда у меня, ну, неплохие просмотры набирают. Негізінде, уақыт маңызды емес тиктокта деген мен әңгімені естіген болатын майым, солай ма? Негізі мен басқа әңгіме естіген болатын, осыған дейін, яғни осы бұрынғы Douyin приложениесі тиктокта, керісінше алғашқы 30 минутта салып, яғни әр сағаттың алғашқы 30 минутында салып үлгерген,
дұрыс деп. Алғашқы жарты сағат өте маңызды. Өте маңызды. Қызық, қызық. Одан кейін жаңа Жәнерке ханым өте дұрыс айтты ғой. Кемінде 30 видео айына салу керек. Не себепті? Өйткені TikTok-та сен не ғұрлым көп уақыт өткізсең, саған алғыс ретінде ой кіріп, түсіріп, бір нәрсе салып жатқаның үшін ғана сені рекомендацияға тағы да шығаратыны бар. Яғни бұл бизнес жағынан да приложение қосымша былай айтады. Инстаграмға, Фейсбукқа, басқаға емес, маған назар аудар, маған көбірек уақыт аудар, сонда мен сені осы әлеуметтік желінің жұлдызы қыламын. Мен де сені қолдаймын дейді ғой, иә? Қалай болғанда да, қалай болғанда да, бұл жаңағы жастарды кәсіпқойлыққа, жақсы маман болуға үйретеді екен. Бұл өте пайдалы нәрсе, біз бұл кісілердің бәріне рахмет айтамыз. Сонда Александрға бір нәрсе айтайын деп едім, жаңа бір сөз айтып қалды. Би деген қимыл, өмір деген қимыл деп жаңа. Мен бұған әр өзі ұлы адамдардың өзінің девизі болады. Соған мен Александрға бір девиз ұсынайын деп отыр едім. Вот Александр сказал, что движение – это жизнь. Вот я ему хочу предложить, чтобы у него был девиз, потому что я верю, что он станет очень знаменитым, чтобы у него девиз был «Танец – это жизнь». Танец – это жизнь. Давайте потанцуем тогда. Давайте попробуем снять какое-нибудь историческое видео для того, чтобы поднять настроение нашим телезрителям. А вот у нас была идея, мы когда готовились, да, вот Айдана предложила... Песню. Песню жестами. Жестами. Кусочку. Ну давайте. Как бы пританцовывая, но жестами. Отлично, отлично. И... Контентті көркем посты пайдалы адамдарға жазылыңыздар. Сонда сапа да артады. Сізде өсесіз. Сау болыңыздар. Браво! Ақмарал Рахметова ақиқатқа жете алмай жүр. Науру емеспін. Ақылатылары оның бойынан сифилис деген жұқпалы ауруды анықтаған. Естігенде жүрегім жарылып кетті, ішіндегі баланы алдырып таста деді. Атасы ішіп алып, сен менің баламмен жатпағансың, сен значит басқа біреумен жатып туылмағансың, осында ауру біреумен де. Ванядан жоғат нәрсе емес пе? Любой справканы сатып алуға болады. Тем более оның қайнатасы, жаңағы енесінің қайнатасы болып тұр ғой бастық. Үйде секс болған ба? Болған. Менің күдігім, бұл бала осы семьяға келіп түскелі жақпаған бала. Ақмарал мен тұратын іс-әрекетіңіз осы результатқа байланысты бола ма? Болады. Айнұр ханым, конвертті ашып, ақиқатты айтайық.